Сәлеметсіздер. Сіздермен бірге Жұрымбаева Домидон Авкозовна. Физика 11-ші сынып. Сабақтың тақырыбы физикалық маятникпен жұмыс. Сабақтың мақсаты оқушыларды математикалық және серіппелі маятниктермен таныстыру, тербеліс периодының формуласын қорытып шығару арқылы коммуникативтік құзыреттілігін дамыту. Маятниктің тербеліс периоды қандай шамаларға тәуелді болатынын тексеру. Оқушылардың танымдық, шығармашылық, өз бетінше ойлау мен жұмыс істеу қабілеттерін дамыту. Еске түсіріңіз. Тербелмелі процестер жүзеге асатын құрылғыларды тербелмелі жүйелер деп атайды. Осындай жүйелердің қарапайым түрі математикалық және серіппелі маятник екенін білеміз. Математикалық маятник деп созылмайтын, салмақсыз, жіңішке ұзын жіпке ілінген кішкентай ауыр шарды айтатынын білеміз. Егер маятниктің ұзындығын өзгертпей, оған массалары әртүрлі жүктелсе, онда маятниктің тербеліс периодын өзгермейтінін байқаймыз. Бұл жерден келесі тұжырымдама шығады. Математикалық маятниктің периоды жүктің массасына тәуелді болмайды деген. Егер маятникті қозғалысқа келтіргенде, оны әртүрлі бұрышқа, бірақ өте үлкен емес алып қататын болса, онда ол амплитудасы түрліші болғанымен бірдей периодпен тербеледі. Математикалық маятниктің периоды тербеліс амплитудасына тәуелді болмайтынына көз жеткіземіз. Маятник неғұрлым ұзын болса, тербеліс периоды соғұрлым көп болады. Ал керісінше, маятник неғұрлым қысқа болса, тербеліс периоды соғұрлым аз болады. Тербеліс периоды маятниктің ұзындығына тәуелді болатынына көз жеткіземіз. Келесі видео арқылы дәлелдейік. Маятниктің тербелу периоды. Гармоникалық тербелістің ең белгілі мысалдарының бірі маятниктің қозғалысы. Егер біз массасы әртүрлі, бірақ ұзындығы бірдей екі маятникті салыстыратын болсақ, олардың тербеліс периодтары бірдей екенін байқаймыз. Ал егер маятниктердің ұзындығын өзгертетін болсақ, оның тербеліс периоды сәйкесінше өзгеретінін байқауға болады. Осыдан екі маятниктің ұзындықтары бірдей болса, олардың тербеліс периодтары да бірдей болады деген қорытынды жасай аламыз. Жаңағы біздің айтып кеткен қасиеттеріміз маятниктік сағаттың жұмыс істеу принципіне назар аударды. Ертедегі сағаттардың механизмі қатарында олар дұрыс жұмыс істеу үшін көп жағдайда маятник болған. Және көбіне қолданылған тағы бірі тартылған серіппе болған. Және осы жүйе кейін сағат тілін қозғалысын тудырады. Алайда тек серіппенің өзі сағаттың дұрыс жұмыс жасау үшін жеткіліксіз. Себебі серіппе босаған сайын сағаттың тілінің қозғалыс жылдамдығы да азаяды. Бірақ маятник механизмдерге зырылдау арқылы жалғанған кезде сағат тілін басқару мүмкін болды. Маятниктің әрбір тербелісінде серіппеге апаратын дөңгелектер бір мезетте бір түспен айналды. Сағаттың дәлдігін арттыру үшін маятниктің ұзындығын арттырып немесе қысқартатын сомынды қолданып тербеліс периодын реттеу қажет болды. Математикалық маятник тербеліс периодын формуласын қорытып шығарайық. Маятник тербеліп тұрғанда жіп AB доғасының бойыменен кері қайтарушы күшпен, яғни қорытқы күштің әрекетінен үдеумен қозғалады. Бұл күштің шамасы қозғалыс кезінде өзгеріп отырады. Дененің тұрақсыз күштің әрекетінен қозғалыс есептеу өте күрделі. Сондықтан есепті жеңілдету үшін маятникті бір жазықтыққа теңдетпей,
жүк чендер бойынан қозғалтатындай етіп, оны қол сызуға мәжбүр етеміз. Маятниктің айналу периоды оның тербеліс периодына тең болады. Конустық маятниктің айналу периоды жүк сызатын шендердің ұзындығының сызықтық жылдамдыққа бөлгенде тең. Ал маятник вертикаль күйінен шамалы ғана ауытқитын болса, амплитуда аз болғанда қорытқы күш шеңбердің бөсі радиусы бойымен бағытталады деп есептеуге болады. Бұл жағдайда қорытқы күш центрге тартқыш күшке ие болады. F тең ma, ал үдеу центрге бағытталғандықтан mv квадрат бөлінген f. OBC және BDE үш бұрыштарының ұқсастығынан BE, BD тең болады CB, OC. Немесе F-тің MD-ға, немесе L-дің R-дің L-ға. Бұдан F-тең MDF бөлінген L. F күшінің осы екі өрнегін теңестіре отырып алатынымыздай, біз периодты өрнегіне қойып, мына келесі формуланы аламыз. T тең 2 π дыбыр асты L G. Серіппедегі жүкке назар аударайық. Егер допты серіппеге орналастырып, оны тербеліске келтірсек, дене тербелістің тепе-теңдік күйінде нөлге тең болатын және ауытқуға тура пропорционал артатын қозғаушы күштің нәтижесінде тербеліске түседі. Ол күш үнемі тепе-теңдік күйіне қарай бағытталады. Бұл оның ауытқуға қарама-қарсы бағытта әсер ететіндігін білдіреді. Егер басқа барлық күштер тепе-теңдік күйде болып және қозғалысқа ешқандай кедергі болмаса, онда қозғаушы күш үдеу тудырады және доп оның әсерінен қозғала бастайды. Созылмалы серіппе допты кері тепе-теңдік күйіне қарай тартады. Серіппе бастапқы ұзындығына келгенде еркін ұзындық, күш жоғалады. Бірақ доптың жылдамдығы болғандықтан ол тепе-теңдік күйдің жанынан өтіп кетеді де серіппе сығыла бастайды. Бұл деформацияның әсерінен серіппе допты төмен қарай ығыстырады. Мұның бәрі белгілі бір аралықта өтеді. Оның тежелу жолы тербеліс амплитудасына сәйкес келеді. Ауытқу амплитудасында серпінділік күші ең жоғары мәнге ие болады. Ол кері қозғалысты тудырады. Серіппелі маятниктің қатаңдық коэффициенті мына формуламен анықталатынын көз жеткізіп, біз серіппелі маятниктің формуласын аламыз. Маятникті сағат. Маятниктің периоды мен оның ұзындығы арасындағы қатынас маятниктік сағаттардың құрылысында қолданылған. Маятникті қолдана отырып, біз оны тез немесе жай жүргізе аламыз. Бірінші маятниктік сағатты Христиан Гюйгенс шамамен 1657 жылы құрастырып шығарған. Ол Галилейдің тұжырымдаған гармоникалық қозғалыс қасиетін қолданған. Үйде тапсырма. Тербеліс периоды арқылы математикалық маятник жібінің ұзындығын есептейік. Шыққан нәтижені жіптің сызғыш арқылы өлшенген мәнімен салыстыр. Ғаламтордан математикалық және серіппелі маятниктердің тербелістерін сипаттайтын анимацияларды іздеу. Сосын сіздерге білімнің кездетірер сосына маятник жібі ұзындығының тербеліс периодына әсерін видеосын қарап келу. Келесі тапсырма сіздерде FET Colorado EDU Simulation Pendulum Lab пайдаланып, симуляторды пайдаланып, математикалық маятниктің периодының әр планетада қалай өзгеретіні және неге тәуелді болатынын тәжірибе жасау арқылы дәлелдейді. Бұл симуляциямен сіздер бірнеше сабақ жұмыс істеп отырсыздар. Сондықтан ағылшын тілін игерген болсаңыздар, пендиумлар ол тербеліс деген мағынаны білдіреді. Бүгінгі сабақ сіздерге пайдалы деп ойлаймын. Сабақ аяқталды. Сау болыңыз.